Республикалық жарқын болашақ олимпиадасының қалалық кезеңі болды. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі байқауға қала мектептерінен 50-ге жуық оқушы қатысып, білімі мен өнерін ортаға салды. Олимпиаданың мақсаты мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейту және қазақ тілі мен әдебиеті пәндері бойынша дарынды оқушыларды анықтау. Талапкерлер жас тілшілер, сөз шеберлері, әнші бұлбұлдар, жас қалымдар, жазушылар деп аталатын 5 бағыт бойынша сынға түсті. Жас тілшілер бағытында қазақ тілі теориясын терең меңгерген оқушылар мектеп бағдарламасы бойынша тест сұрақтарына жауап берсе, жас қалымдар ғылыми жобаларын қорғады. Ал жазушылар бағыты бойынша үміткерлер бірнеше тақырыпта шығарма жазды. Сондай-ақ сөз шеберлері ақындардың өлеңдерін жатқа оқыса, талантты ұл-қыздар әнші бұлбұлдар конкурсында өнер көрсетіп, көпшіліктің қошеметіне ие болды. Айта кетейік, қалалық сайыста топ жарған оқушылар облыстық кезеңге жолдама алады. Қазақ тіліне деген балалардың сүйіспеншілігін ояту, қазақ тілін сүйіп оқу, оны жетік білуге тәрбиелеу мақсатында өткізілетін іс-шара. Былтырғы оқу жылында біздің оқушымыз 136 мектептің 11-ші сынып оқушысы Зорабаева Арайлым деген оқушымыз бірінші орын алып, қаладан, облыстан да бірінші орын алып, республикадан бір бас жүлде алды. Олимпиаданың берері көп барлық қатысушы оқушыларға. Әрине қобалжып тұрмын, өз өлімімнен бір шумақ оқып берсем. Бұл тұран ежелден ақ алаш жері, тұрансыз тарықамаған алаш жері, тұранның топырағында тыныштық тапқан алаштың арыстаны Абылай ері.